Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жұмысқа қажетті 3 анықтама, яғни наркологиялық, психикалық және де сотталмаған деген анықтамаларды қайдан алуға болатынын үйренетін боламыз. Ең алдымен телефондарыңыздағы Егов мобайлға кіреміз және де сол жерден услуги дегенді таңдаймыз. Одан кейін здравоохранение дегенді таңдаймыз. Сол жерден көптеген тізімдер шығады, бізге қажеттісін анықтап аламыз. Бұл жерде предоставление сведений центра психического здоровья, наркология деп тұр, соны таңдаймыз. Басқаннан кейін осылай шығады, бұл жерде заказать услуги деп подписать етеміз. Егер РЦП ключтеріңізді тіркеп қойсаңыздар, 4 таңбалы санды жазып қана қоясыздар. Страницаны обновить етсеңіздер, міне біздің справкамыз шықты, қазақ тілінде және орыс тілінде. Кез келгенін алсаңыз болады, немесе төменгі жақта отправить документы деген тұрады. Ол арқылы кез келген әлеуметтік желіге, телеграмға, ватсапқа, почтаға, инстаграмға барлық жерге жібере берсеңіздер болады. Енді бізге психикалық анықтама қажет, ол үшін услуги здравоохранениені басамыз, сол жерден предоставление сведений центра психического здоровья, психиатрия дегенді таңдаймыз. Заказать дегенді басамыз және де 4 таңбалы санды жазып подписать етеміз. Осылай шығады, шыққаннан кейін страницаны обновить етсеңіздер, міне справка шықты, қазақ тілінде және де орыс тілінде. Енді бізге сотталмаған деген анықтама қажет, ол үшін услуги трудоустройство дегенге кіреміз. Сол жерден бізге қажетті справканы таңдаймыз, яғни сотталған туралы немесе сотталмаған туралы анықтама дегенді таңдаймыз. Таңдағаннан кейін заказать дейміз, дегеннен кейін осылай 4 таңбалы санды жазамыз. Сотталмаған деген анықтаманы алу үшін уақыт қажет, ол үшін белгілі бір уақыт өткеннен кейін уведомление дегенге кіреміз, сол жерден шығып тұрады. Ол жерден история личного кабинеттан басамыз және де справка сотталмаған туралы таңдаймыз. Міне біздің анықтамамыз шықты, кез келген әлеуметтік желіге жіберіп алсаңыздар болады. Осы әдіс арқылы біз 3 минуттың ішінде өзімізге қажетті 3 анықтаманы алдық. Осы видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар.